эпид ахуал қайта күрделеніп барады өткен тәулікте елімізде 416 адам коронавирус жұқтырды вирусқа шалдыққандардың көбі елорда мен алматы қаласында нұрсұлтанда жүз бес адам алматыда 119 адам індетке шалдыққан коронавирустан емделіп жатқан он төрт науқастың жағдайы ауыр вирус жұқтырғандардың күрт өсуіне байланысты талдықорғандағы инфекциялық ауруханада арнайы COVID бөлімше ашылды соңғы 3 күнде мұнда 7 науқас түскен қазір он бір адам емделіп жатыр олардың біреуі бала